Құлагер хоккей клубы Рудныйлық Горняк командасынан оза шапты. Осылайша жергілікті спортшылар турнирлік кестеде 7-ші орынға жайғасты. Айта кетейік, биылдыққа алғаш рет тартысты ойын көрермендердің қатысуымен өтті. Жерлес хоккейшілердің жанкүйерлері спортшыларға барынша қолдау көрсете білді. Соның арқасында құлагерліктер 2-ші минутта шайба салды. Тартысты ойынның ортасына келгенде Рудныйлық хоккейшілер есепті теңестірді. Голдың авторы Горняк командасының қорғаушысы Никита Харкин. Ойынның үшінші кезеңі басталғанда петропавлдықтар бірден екі шайбаны қақпаға дартып, жеңіске жетті. Жерлес хоккейші Денис Стасюк пен Кирилл Власов өз шеберліктерін көрсетіп, мұздағы ойын 3-1 есебімен аяқталды. Игра была хорошая, соперник неуступчивый. Ойын өте қызықты өтті. Жанкүйерлердің қолдауы бізге күш берді. Ойынды тамашалауға келген спорт сүйер қауымға алғыс айтамыз. Қарсылас команданың ойыншылары да өте мықты болды. Бірақ біз өз шеберлігімізді дәлелдей білдік.